Саламатсыздарма. Төлеби атындағы номер 8-ші гимназияның тарих пәні мұғалімі Жұбатқан Әлия Нұржанқызы, педагог сарапшы. Бүгінгі панорамалық сабағының тақырыбы қазақстандықтардың Ұлы Отан соғыс шайқастарына қатысуы. Мақсаты 8-3-2-1. Қазақстандықтардың Ұлы Отан соғысының жеңісіне қосқан үлесін бағалау. Жалпы мұғалім жұмысының негізі сабақ беру болса, жаһандану дәуіріндегі инновациялық ақпараттық даму барысында сабақ беру мен үшін шығармашылық іс-әрекет болып табылады. Мен оқушыларды Мәскеу, Ленинград, Сталинград деп үш топқа бөлдім. Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгін бізде тарих сабағы. Балалар, мен сіздерді үш топқа бөліп жатырмын. Бірінші топ Мәскеу, екінші топ Ленинград, үшінші топ Сталинград. Қазір әр топ басшы біздің топтың атын қорғап шығады. Мәскеу кім болады? Ресей Федерациясының астанасы. Мәскеу дүниежүзі бойынша ең ірі қалалардың бірі болып саналады. 1941 жылы Мәскеуге Германия соғыс ашады. Сол кезде Мәскеу еш сасып қалмай, оларға төтеп береді. Және де Мәскеу екінші дүниежүзілік соғыста Гитлерге қарсы одақ құру кезінде осы одақты құруды тездетеді. Санкт-Петербургтағы Ленинград. Бұл Нева қаласындағы Фин облысындағы Бұғазына саунасына орналасқан болады. Және де қазіргі Санкт-Петербургтың орташа есеппен алғанда халық санағы 9,5 миллионнан астам. Және де 2018 жылы Санкт-Петербург аумағынан 45-ден астам өзендер және де 40-тан астам каналдар табылған болады. Оқушы қорғайды, ол ерасыл екеніз. Санкт-Петербург Ресейдің Ресей Федерациясының маңызды қаласы. Солтүстік батыс және Ресейдің маңызды облысы. 1914 жылдан 1942 жылға дейін Петроград атауы болған. 1942 жылдан 1991 жылға дейін Сталинград атауымен аталды. Жақсы, жарайсың. Сабағымды қазақстандықтардың Ұлы Отан соғыс шайқастарына қатысу атты бейнефильм көрсету арқылы сабағымның тақырыбын аштым. Ұлы Отан соғысы қалай басталды? 1941 жылы 22 маусымда гитлерлік Германия соғыс жарияламастан КСРО-ға тұтқиылдан шабуыл жасады. Олар өздері алдын ала құрған Барбаросса жоспары бойынша КСРО-ны 6-8 аптаға жуық қысқа мерзім ішінде жаулап алуды көздеді. Майданға қанша адам кетті? Қазақстаннан майданға 1,200,000-нан астам адам аттанды. Бауыржан Момышұлы басқарған 1075-ші атқыштар полкі жау шабуылына ерлікпен тойтарыс берді. Екінші дүниежүзілік соғыс басталғанда қолбасшы Бауыржан Момышұлы 316-ші атқыштар дивизиясының кейінірек Панфилов атындағы 8-ші гвардиялық дивизия жасақталуына белсене атсалысып, осы бөлім құрамында батальон, полк командирі, кейін дивизия командирі ретінде Мәскеу түбінде Калинин майданында ерлігімен даңқы шығады. Батыр Бауыржан соғыстан кейінде 10 жылдай әскери қызметте болып, Ворошилов атындағы академияны, Кеңес армиясы бас штабының жанындағы жоғары әскери академияны аяқтап, осы әскери оқу орындарында сабақ беріп, ұстаздық етті. Бауыржан Момышұлы 1982 жылы 10 маусымда дүниеден өтті. 1990 жылы Бауыржан Момышұлына Кеңес одағының батыры атағы берілді. Мәскеу түбінде ерлік көрсеткен Төлеген Тоқтаров пен автоматшылар тобын басқарған Мәлік Ғабдулинге Кеңес одағының батыры атағы берілді. 1942 жылы 22 желтоқсанда Сталинградты қорғағаны үшін медалі тағайындалып, 112 адамға Кеңес одағының батыры атағы берілді. Оның төртеуі қазақстандық батырлар. Ұшқыш Нүркен Әбдіров, полк командирі Тимофей Пазалотин, взвод командирі Гаяз Рамаев және минометші Қарсыбай Спатаев болатын. Рейхстагқа жеңіс туын кім тікті? Рейхстагқа тікелей шабуыл жасап, оған жеңіс туын тіккендердің қатарында
қазақстандық Рахымжан Қошқарбаев болды. Даңқ орденінің толық егері атағына 110 қазақстандық ие болды. Осы бейнефильм арқылы оқушылардың инсерт әдісі арқылы мәтінмен жұмыс жасадық. Инсерт әдісі бойынша бұрыннан білемін, құс белгісі, жаңа ақпарат қосу, келсе алмаймын алу, білгім келеді сұрақ белгісі. Инсерт әдісі. Бұрыннан білемін, қос белгісі. Ұлы Отан соғысының 1945-1945 жылдары өткен әйгілі Қазақстанның ержүрек батырларының шайқасқа қатысты. Барбаросса жоспарына қол қойып, Молотов-Риббентроп пактісінің Германия бұзды. Жаңа ақпарат. Қазақстандағы мобилизация және әскери құрылмалардың құрылуы. 18-50 жасар аралығындағы барлық ер адамдардың 7% құрып, 1,366,000 қазақстандық болды. Келсе алмайды. Соғыстың кесімен көп адамның жоғалуы, экономиканың көп төмендеуі және де көп деген жерлер мен ғимараттардың бұзылуы. Және де халықтың өмір сүру қиындағаны туралы, және де барлық ерлер мен балалар соғыста кетіп жатқан кездегі әйелдердің тауыста істеуі. Жұмыс жасау, иә? Жұмысты әр топ басшы бағалайды. Бірінші, Мәскеу тобы. Сіз үшінші топ бағалайсыз. Үшінші, Сталинград тобы. Ленинград тобы бағалайды. Ленинград тобы Мәскеу тобын бағалайды. Тәні топ басшылар шығып бағалай алады деп. Үшінші топ бізде Сталинград тобы Отан соғысы туралы көптеген ақпараттар бізге жеткізді және де біз сол арқылы Отан соғысы жақсы білдік. Өте жақсы. Ал екінші. Бізге Ленинград тобы бізге өте қызықты да бағалы заттар мәліметтерді түсіндірді. Біз осы соғыста қандай мәселе көтерілгенін түсіндік. Жақсы. Мәскеу тобы бүгінгі Ұлы Отан соғысының басталуы тақырыбын өте жақсы аша білді және де ақпараттары бізге өте қажетті болды. Жақсы. Жарайсыздар, балалар. Балалар, бұл бірінші тапсырма. Әр топ басшысы бізді бағалады. Сіздер келісесіздер ме? Дискрипторлар Ұлы Отан соғысы жайында түсінік береді. Ұлы Отан соғысы кезіндегі маңызды шайқастарда ерлік көрсеткен қазақстандық батырларды біледі. Келесі тапсырмамыз жеке жұмыс. Ұлы Отан соғысына қатысқан батырлардың өмір карта сөйледі әдісі арқылы баяндайды. Яғни бұл жерде ерен ерлік көрсеткен қазақстандық батырларды жұлдызша арқылы өмірлер картасына жапсырады. Кімді таңдаңыз, Матон? Әлия Молдағұлан. Әлия Молдағұлан. Ол қай облыстан қойдыңыз? Ақтөбе облысы. Ақтөбе облысы. Туған жері? Ақтөбе, иә. Әлия Молдағұлан 1925 жылы, 25 қазанда Ақтөбе облысы Құмдақ ауданында Бұлақ ауылында дүниеге келген болатын. 8 жасында ата-анасын ерте айырып, өзінің ағасына Әлия Молдағұлан қолына өткен болатын. 1925 жылы Әлия Молдағұлан әскери техникум академиясында түскен болатын. Академия Мәскеуде болғандықтан анаммен бірге Мәскеуге көшкен болатын. Академия орын ауысқасын ұйымдарға қарай көшкен болатын. 1934 жылы 14 жасар әлия отбасылық мәселе бойынша нөмір 46 балалар үйіне өткізілген болатын. Одан кейін өзі нөмір 9 мектеп кәсіпкер жүргізуші мектепке оқыған болатын. Марғұланды жасыл жұмысшамен бағаланып кетті. Жасыл бізге өте жақсы деген бағаны береді. Жарайсыз. Ақмола облысында. Садат Мұхамбет Ақмола облысы еңбек ауылында 1924 жылы 25 мамырда дүниеге келген. Ол кісі Ұлы Отан соғысына қатысқан әскери қайраткер, армия генералы. Тұңғыш кеңес одағының тұңғыш батыры, Қазақстан республикасының тұңғыш министрі. Бесеттілі атқыштар батальонын басқарған, Гитлер канцеляриясына шабуылдауға шыққан халық қаһарманы. Жарайсыз. Және ағада біз жасыл жұлдызды беруімізге болар екен. Жұмыс орындалып біткен соң жұлдызша арқылы бағаладым. Дескрипторлар. Сұрапыл соғысшыларда майдан алаңындағы жауынгерлердің ерлігін сипаттайды. Сұрапыл соғысшыларда
майдан алаңындағы жауынгердің ерліктеріне баға береді. Бекіту жұптық жұмыс Mind-Mind интеллект картасы. Бұл әдісті сабағымда әрдайым пайдаланып отырады. Бұл әдіс өте қызықты әрі тиімді. Балалардың ойлау қабілетін дамытады. Яғни Mind-Mind дегеніміз диаграмма түрінде графикалық жазбаны пайдалана отырып, ойды жүйелі түрде құрылымдау әдісі. Бекіту деп айтамыз, иә балалар? Бұл енді бізде бұл қандай тақтасы аталады? Mind-Map деп аталады. Бұл не? Ақылды карта деп аталады. Бұны не істейміз? Қазір бұл қандай жұмыс? Толық жұптық жұмыс, иә? Енді балалар, бізде сабақты қорытындылау үшін сіздерге сұрақ беріледі. 1941 мен 1945 жылдар аралығындағы соғыстың басталуы және аяқталуы деген немен графикалық жұмыс жасаймыз. Енді осы жерде өз біліміне сеніп отырған, бүгінгі сабақты жақсы меңгердім деген оқушы келіп не алады? Өзінің графикалық картасын шығарады. Қазақшалап айтқанда ақылдылығын көрсетеді. Балалар, мына жерге келдіңіздер, біз не аламыз? Бүгінгі қорытындылау сұрағын жазып, әрі қарай жұмыс жасап кетеміз. Яғни графикалық карта шығады деген, иә? Қараңызшы. Бұл онлайн форматта жасалады. Бүгінгі сабақта нені меңгердік? Барлық білімдерімізді осы тақтада графикалық картада көрсетеді. Қандай карта шыққандығын біз қазір көреміз, иә? Ұлы отан соғысына біз білеміз, яғни Германияның модульдік группа акциясын бұзуы. Оны жазамыз. Бұл жұмысқа оқушылар жалпы сұрақ бойынша бүгінгі сабақтан алған білімдерін графикалық карта жасап жатыр. Мұның тиімділігі оқушының ойын жүйені жеткізу. Енді осы тапсырма бойынша оқушыларды ауызша бағалаймын. 41 жылы 22 маусымда соғысты бастап, шабуылды бастап, 8-10 аптада барлығын жаулап аламыз деген ойымен алмасқан болады. Өте жақсы, жарайсыздар. Міне балалар, бүгінгі біздің осы ақылды карта арқылы біз сабағымызды бекітіп жатырмыз, иә? Қазір жақсы, өте жақсы, жарайсыздар. Достарымызға жақсы ойын баға қоямыз. Енді кері байланыс 3 минуттық қыдырыс әдісі. Мен деген сөз ойымды өзгерттім. Мен туралы көп білдім. Менің таң қалдырдым. Мен сездім. Мен басқаша қарайтын болдым. Оқушылар көп нүктенің орнына бүгінгі сабақтан алған әсерлерін жазып қалдырады. Назарларыңызға рахмет.